Мұсағұлы Мұрат, Қытайдан келген азамат, оралманбыз. Осы жерге 2005 жылы келгенбіз, Алматы, Алатау районы, Шаңыраққа, Шаңырақке. Содан бері сол жерден үй сатып, жер сатып алғанбыз. Қазірге дейін бұл жеріміз я заңдасқан жоқ. 2 жылдан бері осы шығып Алатау районына әне налог дейді, оны төлейміз, жылына бір рет төлейміз шыққан налогын. Я біздің отырған үйіміздің жердің документі заңдаспайды қазірге дейін. Енді осыны Алматы қалалық әкімі Ахметжан Есімовтің бір бізге көмек қылып бітіріп беруін сұраймыз. Біз енді Алатау аудандық әкімият қасымызға құрылғанға өте қуанышта болдық. Себебі енді бір бізге бір жәрдем бола ма, осыдан бір көмек бола ма, әкімият қасымызға келді ғой деп қуанғанбыз. Бірағында әзірге дейін әлі ештеме бізге дұрыс жауап бермейді. Барсақ, документің тұр, компьютерде шығып тұр, нөмірің мынау дейді, әлі қаралған жоқ біздікі. Бір жылдан асты. Енді осы документ заңдастырудан жоспармен бір жылдан асып кетті уақытым. Ана документті әкел дейді, оны апарамыз. Енді қалғанын артына күнде ұзап барамыз. Әр аптаның дүйсенбісі кел дейді, бейсенбісіне бар дейді. Барсаң, ешқандай документ жоқ шыққан. Е, дұрыс жауап жоқ, осымен келе жатырмыз қазір.